Сырдарияның сол жағалауынан бой көтерген көпқабатты тұрғын үйлер жақын арада пайдалануға беріледі. Бүгінде жаңа шаһардан баспана алуға тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өз салымшыларынан өтініштер қабылдауда. Үйлі болудың талабы қандай? Пәтерге кімдер қол жеткізе алады? Тақырыпты тілшіміз тарқатып айтып берсін. Осы күні сол жағалаудағы 10 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы толық аяқталып тұр. Бір-екі айдың көлемінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 200-ге жуық пәтердің кілтін салымшыларға табыстамақ. Жаңа баспаналар банктың өз үйім және жергілікті әкімдікпен бірлескен орда бағдарламалары арқылы берілетін болады. Осыған орай ақпанның 4 мен 18 жұлдыз аралығында үй алуға өтініштер қабылдануда. Орда бағдарламасы бойынша сол жақ жағалаудағы 10 үй беріледі. 10 үйдің ішіндегі 168 пәтері, олар 4-ші, 5-ші этажда қабаттарда орналасқан. Екі бөлмелі пәтерлер 88, ал үш бөлмелі пәтерлер 80 пәтер болып табылады. Өз үйім бағдарламасы бойынша 31 пәтер беріліп отыр, 1-ші, 2-ші, 3-ші қабаттарда. Сонымен екі бағдарламаның ерекшеліктеріне тоқталсақ, өз үйім банк тарапынан ұсынылатын жоба, салымшылардың депозиттегі жарна пұлы тұрғын үйдің жалпы құнының 20%-ына жетсе, аталмыш бағдарламаға қатысуға болады. Және де өз үйім арқылы еліміздің кез келген қаласынан баспана алуға мүмкіндік бар. Бұл бағдарламаның тағы бір басымдығы, сол жағалаудағы тұрғын үйлерден 31 пәтер өз үйім бағдарламасы арқылы беріледі. Салымшыларға тек 1-ші, 2-ші, 3-ші қабаттан пәтерлер ұсынылады. Баспаналардың 1 шаршы метрі 120 мың теңгеден бағаланған. 2 бөлмелі пәтердің алғашқы жарнасы 1 миллион 464 мың теңге. Төлем мерзімі 14 жыл. Заем сомасы 7% құрайды. Салымшы алғашқы 8 жыл ай сайын 61 732 теңгеден, ал қалған 6 жылын 3,8% мөлшерлемесімен 44 325 теңгеден төлейді. Орда өңірлік тұрғын үй бағдарламасына қатысушыларға ең басты жеңілдік банк депозитінде 12 реттік ай сайынғы жарна мөлшерінде, яғни 500 мың теңге көлемінде қор жинаса жеткілікті. Сондай ақ салымшы міндетті түрде жергілікті атқарушы органның тұрғын үй кезегінде тұруы тиіс, және де соңғы 5 жылда отбасы мүшелерінің меншігінде жеке баспана болмауы керек. Орда өңірлік тұрғын үй бағдарламасына қатысатын салымшылар екі топқа бөлінген. Біріншісіне көп балалы және толық емес отбасылар, бірінші екінші топ мүгедектері немесе мүгедек бала тәрбиелеуші жанұя, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, оралмандар, мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлері енеді. Екіншісіне 2 жыл некеде тұрған, балалары бар 35 жасқа келмеген ерлі зайыптылар, толық емес отбасы, жалғызбасты аналар тізімге енгізілген. Баспана 19 жыл мерзімге беріледі. Екі бөлмелі пәтер үшін 8 жыл жалға алу мерзімі ай сайын 35 мың теңге. Қалған 11 жыл заем сомасы 32 200 теңгеден төленеді. Әрине, орда бағдарламасы тиімді деп есептеледі. Өйткені алғашқы 44 мың теңге төлеген ол аренда ретінде, енді жалға беру төлемі ретінде депозитіне, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің депозитіне салынады 8 жыл бойы. Ал кейін жаңағы пәтерінің құнынан 50% жинаған соң, енді жоспар бойынша ол 44 мыңнан 8 жыл бойы жинаса, осы пәтердің құнының 50% жинап қояды. Сонда қалған 50% тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 5%-ға дейін, енді толық 8 жыл бойы жинаса 3,8%-мен несие береді. Сол жағалаудағы алғашқы мөлтек ауданға тұрғындар қоныстанатын күн алыс емес. Баспана тауқыметін көріп жүрген қызылордалықтарға үйлі болудың мүмкіндігі мол. Сондықтан тезірек тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне барып, пәтер алудың жолын білген жөн. Әділбек Жаханов, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.